Семинардан алған әсер өте керемет әсер алдық семинардан. Осы 2 күнге созылған семинар көптеген оқушылардың ойларын, осы ұстаздық жайлы ойларын, сол ұстаздық жолдағы ететін болашақтағы еңбектерін, барлықтарын өзімізге осылай түйіндеп, бір жиынтық ретінде ала білдік осы семинар арқасында. Мысалы, басқа да келген ағайлардың бізге берген ақыл кеңестері осылай қайталанбас бір сезім қалдырды деуге болады. Осы өтіп жатқан семинардан өзіңіз қалаған нәрсені ала алдыңыз ба? Бұл семинар өте жоғарғы деңгейде өтті деп ойлаймын. Өйткені мұнда әртүрлі тақырыптар талқыланды. Мысалға, тәрбие мен отбасы, тәрбие мен ұстаздар арасындағы байланыстар, осының барлығы да талқыланды. Және де сабақты қалай беру методикаларының барлығы да еске алынды. Және де біршама мәселелер қозғалып, проблемалар қозғалды және олардың шешімін білдік. Енді солардың бәрін қолға аламыз деп ойлаймыз. Көп рахмет.